Панама полициясы су жағасындағы құмнан 2400-ден астан қапшыққа оралған кокаин тауып алды. Тәртіп сақшылары есірткіні рейд кезінде кезіктірді. Әлдегімдер 97 сөмкені құмға көміп кеткен. Сақшылар жақын маңнан қайықты да тапты. Сондықтан күдікті тауарды су жолымен жеткізген деген болжам бар. Полицейлердің айтуынша кокаин оңтүстік Америка елдерінің бірінде дайындалған. Орталық Америка мен Мексика болса, есірткілерді тек тасымалдау бекеті ретінде қолданады. Бұл есірткілер басқа елдерде өсіріліп дайындалған. Сондықтан біз үшін оларға жетіп, зиянды затты өндіруге тосқауыл қою қиын шаруа. Сонда да біз жаһандық және аймақтық тұрғыда белсенді жұмыс істеп жатырмыз.